Еліміздегі мектептерде заң бұзушылықтар көрсеткіші азаймай тұр. Бұны мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі айтып отыр. Мысалы, елордалық 15 мектептің директорлары оқу маусымы басталарда ата-ана қауымынан заңсыз түрде мекенжай туралы анықтама қағазын сұратқан. Жағдайды анықтаған агенттік мектеп басшыларының бесеуіне қатаң жаза қолданса, қалғанына ескерту жасапты. Сонымен қатар әлеуметтік сауалнама мектептерде ақша жинау фактісі бар екендігін көрсеткен. Осындай қауіп бар екен білдік қой, анықтадық қой мәселені. Егер де, мысалы, 100 адамның 3-ші айтатын болса, біз оларға қарай көтермес едік. 100 адамның 80 адамы сондай бар дегендей фактілер айтты. Сондықтан да біз бұл жұмыстың барлығына кірісіп кеттік. Жемқорлыққа қарсы мамандар жоғарыда аталған жайттар қайталанбас үшін білім министрлігіне түрлі ұсыныстар дайындаған. Қаржы қылмысын анықтайтындар мектеп бюджеті ашық болуын, қандай да экономикалық заң бұзушылық анықталса, директорды тікелей жауапты етумен өздерін ата-аналар комитеті деп сайлап алғандарды мүлдем жою керектігін алға тартты. Ал Астанада Ішкі істер министрлігі қылмыстық атқару жүйесі комитеті арнайы есепке алу бөлімшесінің басшысы пара алды деген күдікке ілінді. Ол бір елордалық кафе жанында өзінің автокөлігінде делдал арқылы сотталған адамды Ақтөбе облысындағы түзеу мекемесінен Ақмола облысындағы түзеу мекемесіне ауыстыру үшін 2800 ақш долларын, бұл 1 миллион теңгеге жуық алған. Талап етілген ақшаның жалпы сомасы 6800 ақш долларын құраған, бұл 2,3 миллион теңгеге жуыққа эквивалентті. Күдікті ұстау барысында ұлттық бюро қызметкерлеріне қарсылық көрсеткен, қылмыс орнынан бой тасалауға әрекет жасаған және ақша түрінде заттай айғақтардың жартысын жойған. Қазіргі кезде аталмыш тұлға өз қылмысын мойындаған, тергеуі аяқталып Астананың қалалық прокуратурасына жіберілді. Экономикалық қылмыс жасау үстінен осы ведомствоның тағы бір маманы пара алды деген күдікпен ұсталды. Дәлірек айтсақ, министрлікке қарасты көліктегі департамент басшысының бірінші орынбасары. Следствием. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес ұлттық бюросы жедел іздестіру шаралары барысында Қазақстан отын-энергетикалық кешені өңірлік басшыларын Алматы, Қарағанды, Қостанай және Қазақстанның басқа да облыстарында дизель отынын ұрлау қылмысын жасырып отыр дерегі анықталған. Тергеу барысында ұйымдасқан бір топ адам май сайын тек Қазақстан жауапкерлік шектеулі серіктестігінің қоймаларында сақтаулы тұрған Қазақстан темір жолының дизель отынын тонап отырғаны анықталды. Қостанайда соңғы аптада көрсе қызарлыққа салынған үш шенеунік ұсталған. Біріншісі Қостанай облыстық мемлекеттік мұрағат директорының орынбасары. Ол мемлекеттік қаржыға 6 сканерді 55 миллион теңгеге сатып алуға келісім жасаған. Оның үстіне ақша аударым үшін 300 мың теңге талап еткен. Мамандар оның қылмысын сол кезде әшкерелеген. Екінші жағдай Қостанай облыстық әкімдігінің жолаушылар тасымалы және автомобиль жолдары басқарма маманына қатысты. Ол делдал арқылы жол салушы компания өкілінен Қостанай ауданында 72 шақырым жолды салды деген құжат үшін 2 миллион 950 мың теңге пара алды деген айып тағылды. Тағы бірі ауыл шаруашылық министрлігіне қарасты өңірдегі комитет өкілі. Ол қызмет бабын асыра пайдаланған. Нақтыласақ, жергілікті кәсіпкерлердің экспорт пен импортқа арналған тауарларына жалған құжат жасап, қамқорлық танытқан. Нұржан Садырбай, Нұрлан Өтеген, Алматы арнасы, Астанадан.